Цукербергтің жұбайы Присцилла Чан қайрымдылық жасап жомарттығымен танылды, деп жазады T-Journal ресурсы. Осыдан бірер жыл бұрын күйеуінің көлеңкесінде қалып келген Чан мұқтаж жандарға миллиардтаған долларды көмек ретінде беріп, талай сауапты іске себепші болды. Күйеуінің көмегімен ол қазір әлемдегі ең ірі қайрымдылық ұйымын салып жатыр. Чан Цукерберг бастамаларының мақсаты адамзаттың әлеуетін арттырып, түрлі мүмкіндіктерге жол ашуды көздейді. Осылайша әлем таныған ерлі зайыптылар білім беру ісін дамытып, медицина мен қылмыстық жазалау жүйесін жетілдіруді мақсат қылған. 2015 жылы CZY түрлі гуманитарлық жобаларға 62,5 миллиард доллар жұмсауға уәде берді. Бұл Microsoft қорының негізін қалаған Билл Гейтс пен оның зайыбы Мелинда бөлген ақшадан 12 миллиардқа, әлемдегі өзге де ірі қайырымдылық қорлары бөлген қаржыдан 50 миллиардқа көп, деп жазады T-Journal. Ақша қажетті қондырғыларды сатып алуға, зертханалар құрылысына, зерттеулер мен микроскопты жасап шығаруға бөлінеді. Бұған қоса филантроп Калифорниядағы әлемнің ең озық университеттерімен бірге адам денесіндегі жасушалар картасын құрастыру жобасына кіріспек. Африка құрлығындағы ең биік ғимаратты қытайлық фирма салады. Бұл үшін қытайлықтар мароккалық компаниялармен келісім шартқа отырды, деп жазады China Daily. Марокко астанасынан бой көтерер ғимарат құрылысының келісіміне China Railway Construction мен елдің құрылыс нарығындағы белді компания саналатын мароккалық BMCA Bank of Africa Касабланкада қол қойыпты. 55 қабатты ғимараттың биіктігі 250 метрге жетеді, ал дизайны экологиялық талаптарға сай болмақ. Мұнда түрлі кеңселер мен қонақ үйлер және люкс класты апартаменттер орналасады, деп жазады басылым. Бұл мұнара Рабат алқабын құру туралы аса ірі жобаның ең басты бөлігі болмақ. 2014-2018 жылдарға арналған даму бағдарламасы бойынша Рабат әлем қаласына айналып, Марокконың мәдени астанасы болуы тиіс, деп жазады автор. Жоба бойынша қалада тағы бірнеше ғимараттар бой көтереді. Өнер мен мәдениет үйлері, театр мен екі музей салынады. 13 наурызда әлемдегі ең жіңішке зәулім ғимарат Австралияның Голд Кост қаласындағы Surfers Paradise жағажайында тұрғызылады, деген хабар тараған еді. Бірнеше сағат бойы көлік жүргізген адамның IQ-ы төмендейді екен. Таймстың жазуынша, ұзақ уақыт бойы жолда болу орта жастағы адамдар үшін зиянсыз емес. Зерттеушілер алыс сапарға шыққан жолаушылардың ойлау қабілеті нашарлайтынын анықтаған. Осылайша ақыл ой өнімділігінің коэффициенті әжептәуір төмендейді, дейді Ұлыбританиядағы Лестер университетінің өкілі дәрігер Кишан Бакрани. Көлікті ұзақ уақыт бойы жүргізу мен теледидарды үзіліссіз қарау адамдардың IQ-іне теріс әсер. Ғалымдар осы кезде мидың белсенділігі бәсеңдейтінін анықтап отыр, деп жазады автор. Жасы 37 мен 73 аралығындағы 500 мыңнан астам британдықтың күнделікті өмірін 5 жыл бойы зерттеген зерттеушілер осындай тоқтамға келген. Мамандар бұл ретте қозғалысы аздығы мен ақыл ой өнімділігінің коэффициенті қаншалықты өзгергеніне баса назар аударыпты. IQ деңгейін бір қалыпты ұстап тұру үшін сарапшылар адамдарға дене қимылдарын көп жасау керектігін ұсынады. Селфидің көмегімен де арықтауға болады екен. Қалай арықтаудың құпиясы туралы Дивелт газеті жазыпты. Бамбергтегі Тобиас Шнайдер мен Клаус Кристиан Карбон бастаған неміс ғалымдары қызықты тәжірибені қолға алған екен. Сынаққа қатысқан 300 адам селфи жасаған кездегі өз әсерімен бөлісіпті. Адамдардың үш өлшемді портреттерін селфидің кеңінен тараған ракурсынан түсірген ғалымдар тұрғындардан бұл суреттен қандай әсер алғанын сұрастырады. Алынған жауаптарды салыстырған психологтар, егер камера адамның бетінің сол жағына бағытталса, селфидің әдемі шығатынын анықтаған. Егер селфиде адамның оң жақ беті көрінсе, онда мұндай адамдар көмек көрсетуге әзір тұрады екен. Бірақ селфи құмар жандарға мынадай кеңес береді. Егер камера адамның бетінің оң жағына бағытталса, мұндай жандар суретте ақылды жан ретінде көрінеді. Сол жақтан түсірілген селфи адамды барынша тартымды қыла түседі. Селфиді жанынан немесе жоғарыдан түсірсе, кем дегенде 15 келіге арықтауға болады екен. Камера мойынның жуандығын жасырып, бетті сүйір ұла түсет, әрі денем сүні де ұқшам көрінеді екен.